Қайысқа қала қарасты қантағы Байылдыр Ашсай Қарнақ ауылдарының өнерпа жастары жұмылдырылды. Байқау үш кезеңнен тұрды. Яғни ән жанры монолог көрініс. Бұл сайыс қазақ қандығының тарихы деп аталды. Демек, мұнда қазақтың тарихы тереңнен таратылды. Мақсаты қазақ қандығы мен қазақ халқының тарихын еліміздің өркендеуіне және нығаюына өмір мен қызметін арнаған көрнекті тарихи тұлғалардың еңбектерін, есімдерін халыққа кеңінен насихаттау еді. Ауыл арасындағы талант иелерін анықтап, олардың шығармашылығына қолдау көрсету, жас ұрпақтың патриоттық рухын көтеру дейді бөлім басшысы. Мерейтойлы даталарға толы мерекелер көп, сондықтан біздің басты мақсатымыз сол мерекелік маңызды даталарды халыққа кеңінен насихаттап, соның аясында тиісті көпшілік мәдени шаралар ұйымдастыру. Соның бірі міне бүгін Қазақ хандығының 550 жылдығына арналған 4 ауыл клубтарының арасында сайыс өткізілуде. Төрт ауыл арасында өткізілген сайыс өте қызықты, тартысты өткізілді. Өз өнерлерін ортаға салған жастар жан-жақты қырларымен танылды. Қазір мына бейбіт тыныш заманды сыйлаған, отанымыздың іргетасын қалаған, ата-бабаларымыздың жолдары мен ұлы сөздері ұрпақ үшін мәңгі тарих боп қалар анық. Елбасы айтқандай, тарихты білу баршамыздың парызымыз. Жанна Әлімбаева, Ержан Бейбітов, Тұран Түркістан.